1941-1945 жылдарда болған сұрапыл соғыс біздің елімізге де кері әсерін тигізбей қоймады. Сол жылдары Қазақстаннан мыңдаған адам қан майданға аттанған. Содан міне 71 жыл өтсе де жеңістің туын тіккен ардагерлердің арасы сиреп барады. Солардың бірі Сергей Новиков. 93 жасқа келген соғыс ардагері бүгінгі бейбіт өмірді өзінен кейінгі ұрпақ көзінің қарашығындай ұстаса екен дейді. Қария зұлмат соғыс жылдары бірнеше қалаларды азат етуге қатысып, 2 рет жараланғанын айтады. Раненый был я. Бүгінгі шеруімізге 100-ге тарта көлік қатысты. Биыл өте ауқымды болды. Бізге көмектескен адамдарға алғыс айтамын. Соғыс ардагерлерін осылайша құттықтап, еске алуды жөн санадық. Жеңіс саябағында жиылғандардың мереке күні қарасы қалың болды. Әрине 9 мамыр күні жеңіс күнін жеткізген ардақты ардагерлер мерекенің сәнін алдыңғы шепте келтіруде. Омырауларына медальдарын таққан ардагерлердің езуінен күлкі кетпейді. Мерекеде саябаққа жиылғандардың барлығы жеңіс стелласының алдында тағзым етті. Жеңіс саябағына жиналған мыңдаған адам кешегі сұрапыл соғыстан өткен бүгінгі ардагерлер алдында бас иеміз дейді. Өйткені бүгінгі бейбіт заман сол адамдардың қан майданында кеудесін оққа тосып, жауға қарсы шыққан кешегі ержүрек батырлардың жеткен жеңісі. Сол үшін ардақты ардагерлер мен дүниеден өткен боздақтарды еске алу бізге міндет дейді. Менің әкем 1941 жылы соғыс басталғанда соғысқа аттанды осы Қазақстаннан. Бала кезімізде бізге айтып отыратын Брестте, Белоруссияда, Невада соғысқа қатысқан. Сол соғыста Невада жаралы, ауыр жара қақат алып, за отвагу медалями наградталған. Войну, слава Богу, вернулся с войны живой, прожил долгую жизнь. Я всегда чувствую благодарность в этот день, всегда приподнятое настроение. Поздравляю всех жителей нашего города и области с этим великим праздником. Ветеранам желаю здоровья, долгих лет жизни. Ну, в первую очередь, отдать дань памяти нашим дедам, которые воевали, чтобы мы жили. Кейін салтанатты шара ардагерлерге арналған концертпен жалғасты. Жеңіс саябағында әскери өлеңдер де шырқалды. Ал мұны әскери шатырды 66-та 37 әскери бөлімі арнайы құрған. Жеңіс күнінде соғыс және еңбек ардагерлеріне мұнда әскери тағамдардан дастархан жайылыпты. Бұл жерде қазіргі таңда 100 адамға дастархан жайдық. Оның ішінде әскери ботқа соғыс кезінде жеген және де соғыс кезінде таратылған тағамдар беріп жатырмыз. Жеңіс күнінде көңілі көтеріңкі қала тұрғындары осылайша ұзақ уақыт бойы Жеңіс саябағында мерекені тойлады.